Армысыздар, жетсу арнасының тікелей эфирінде қорытынды жаңалықтар студияда Вера Бахыт. Алдымен қысқаша аңдатпа. Алматыдағы атыс шабыстан 4 адам қаза тауып, 7-еуі жараланды. Қалада ланкестік қауіптіліктің қызыл деңгейі жарияланды. Президент шұғыл түрде қауіпсіздік кеңесінің отырысын өткізді. Мал өсірсен қой өсір, пайдасы оның көлге өсір. Қазақстанда қой шаруашылығы палатасы құрылды. Мамандар мал басын асылдандыруды көздеп отыр. Жоңғар алатауына саяхат. Жетісу өлкесінде Жоңғария 2016 республикалық туриадасы басталды. Алматы қаласында ланкестерді іздеу операциясы жан жақты жүріп жатыр. Естеріңізге сала кетсек, бүгін күні бойы Алматы жұртының мазасы қашты. Күндізгі сағат 11-лер шамасында Алмалы ауданының ішкі істер басқармасына баса көктеп кірмек болған қарулы азамат полиция қызметкерін жаралаған. Ізін суытпақ болған ол соңынан қуған боран экипажына оқ атып, тағы екі тәртіп сақшысын жаралады. Сонымен қатар осы антитеррорлық іс-қимыл барысында Никольский базарының аумағы мен Алматы қалалық ұлттық қауіпсіздік комитеті департаментінің ғимараты қоршауға алған болатын. Жедел іс-қимыл нәтижесінде Қандығұл мен оның сыбайласы қолға түсті. Тұтқындалған Қызылорда облысының 27 жастағы азаматының мұның алдында да істі болғандығы анықталды. Өкінішке қарай, қарулы қақтығыстар кезінде 3 тәртіп сақшысы мен автокөлік жүргізушісі қаза тапты. Қалған 7 полицей ауыр жарақатпен жансақтау бөліміне жөнелтілді. Қайталай кетейік, атыс шабыс қаланың 3 жерінде болды. Никольск базарының маңы, Абай Байзақов көшесінің қиылысы және ескі алаңда. Сонымен бірге Алматы бір теміржол вокзалы мен Сити Центр сауда орталығында бомба қойылды деген ақпарат тараған. Бірақ ол жалған мәлімет болып шықты. Алматы қалалық ішкі істер департаменті халыққа сабыр сақтап, үйлерінен шықпауды сұрап үндеу таратты. Мемлекет басшысы Нұрсұлтан Назарбаев осы оқиғаға байланысты қауіпсіздік кеңесінің шұғыл отырысын өткізіп, халықты ақпараттық арандатуларға бой алдырмауға шақырды. Сонымен қатар қауіпсіздік кеңесінің басқа да мүшелерінің баяндамасын тыңдап, ішкі істер министрі Құлмұхаммед Қасымовқа жедел түрде Алматыға баруды тапсырды. Ал Алматы әкіміне қаладағы жағдайды реттеуді міндеттеді. Жиын соңында мемлекет басшысы қаза тапқандар мен зардап шеккендердің отбасыларына көңіл айтып, мемлекеттік органдарға оларға қажетті барлық көмектерді жасауды тапсырды. Хабарым жалғастырамыз. Талдықорған қаласындағы 300 орындық көп салалы аурухана шілде айының 21-ші жұлдызында ашылатын болды. Бастапқыда 60 орындық терапия мен хирургия бөлімдері жұмысын бастайды. Қалғаны шетінен қолданысқа беріледі. Бұл туралы облыс әкімінің орынбасары Ғалымжан Әбдірайымов айтты. Қазірде аурухана құрылысы аяқталуға жақын. Көріктендіру жұмыстары мен ұсақ-түйек шаруалары ғана қалған. Өткен сенбі күні қалада құрылыс нысандарын аралап көрген Әбдірайымов қайта жаңғыртылып жатқан әуежай мен оның қасындағы көлемі 775 шаршы метр қосалқы ғимарат құрылысымен танысты. Естеріңізде болса, облыс әкімі Амандық Баталов тап осы әуежай құрылысының кешеуілдеп жатқанын айтып, мердігер компания жұмысына сын айтқан болатын. Әбдірайымов құрылыс компаниясы басшылығымен жұмысты кешеуілдеткен мәселелерді талқылап, ішкі сыртқы қасбет материалдардың сапасын тексерді. Нұр Шапағат құрылыс жауапкершілігі шектеулі серіктестігі әуежайды ай соңына дейін, ал қосалқы ғимаратты келер жылдың мамырында бітіруге уәде берді. Қаланың шығыс беткейіндегі көктем демалыс орнында да соқпақ жол төсемелері төселіп, баспалдақтар жасалып жатыр. Ағаш отырғызылып, айналасы қоршалып жатыр. Бұл жұмысты Қаратал бойындағы демалыс орнын жасаған Шымыр жауапкершілігі шектеулі серіктестігі қолға алған. Баспалдақтар үшін қосымша гранит пен су мәселе шешілсе, жуырда қолданысқа бермек. Ал шығыс ықшам ауданындағы Центральная көшесінің жол жиегі мен жарықтандырылуы әлі жүргізілмеген. Жүйесі сылбыр жұмыс үшін сол аумаққа жауапты Талдықорған жолдар жауапкершілігі шектеулі серіктестігіне тағы ескерту жасалды. С остановки начну с понедельника ставить. К освещению сейчас договоримся, они где-то уже в среду заходят. По материалам точно еще определимся. А почему до среды? Почему вчера не приступили? Потому что почему сегодня с материалами не могут определиться? Талдықорғанның басты жолдары жаңаша жаңғыртылып жатыр. Яғни, жолға қиыршық тасты мастикалық асфальт, бетон жамылғысы төселеді. Мамандардың айтуынша, бұл жолдың төзімділігін арттырады. Айнұр Рақышева толығырақ баяндайды. Қиыршық тасты мастикалық асфальт, бетон жамылғысы бұрынғы ұсақ түйірлі асфальтқа қарағанда 20% қымбат.
Алайда жол салу ісіндегі жаңа әдіс тиімді әрі нәтижелі. Себебі, біріншіден көп дыбыс шығармайды, әрі ұстамды, көлік дөңгелектері тайғанамайды. Екіншіден асфальттан су өтпейді, аптап ыстық пен үскірік аязға да төзімді. Мамандар бұл жолдарды пайдалану мерзімін 10-15 жылға ұзартатынын айтады. Биыл қала көшелерінде 17 күрделі жөндеу жұмыстары жүргізілуде. Оның ішінде 7 көше күрделі жөндеу, 7 көше жаңарту және 3 көше орта жөндеу жұмыстары жүргізілуде. Қазіргі таңда жарты көшелердің жұмыстары, күрделі жөндеу жұмыстары аяқталуда. Жансүгіров көшесін жаңғырту өткен жылдың тамыз айында басталған болатын. Жөндеуден өтіп жатқан жолдың жалпы ұзындығы 4,5 шақырым. Оның негізгі бөлігінің жұмыстары аяқталған. Енді небәрі 1 шақырымы қалды. Ал онымен қатар Тәуелсіздік көшесін 6 шақырымдық бөлігі де жөндеуден өтеді. Бір айдың ішінде батыс айналма жолдан шығысқа қарай бағытталған сапалы асфальт төселеді. Талдықорғанның ерекше климаты және бюджеттен бөлінген қаржыны уақытында игеру мақсатында осы жұмыстар жүргізілді. Дегенмен айта кету керек, жөндеу жұмыстар тұтастай көшені жауып жүргізіліп жатқан жоқ. Әр квартал сайын көшелер жабылып, айналма жолдар арқылы жүргізушілерге жол ашылуда. Жолдарды жаңғыртумен қатар қаланың жылу және су құбырлар жүйелері ретке келтіріліп жатыр. Сонымен қатар арық жүйелерін жол жиектері мен жүргіншілер жолдары жөндеуден өтуде. Аталған көшелерден бөлек қала мен іргедегі ауылдардың біразының жолдары жаңғыртылады. Мердігер компаниялар жол жөндеу жұмыстары 42 айына дейін аяқталады деп отыр. Айнұр Рақышева, Айбек Ақшолақов, Жетісу телеарнасы. Атакәсіп қайта жаңғырады. Қазақстан 2020 жылға қарай биязы жүнді қойдың санын 4,5 миллионға жеткізбек. Ал ет экспортын 30 мың тоннаға дейін көбейту жоспарланып отыр. Бұл туралы қой шаруашылығы республикалық палатасының төрағасы Тынышбай Досынбеков мәлімдеді. Жаңадан құрылған палата бүгін Алматы облысы орталығында алғашқы жиынын өткізді. Бүгінде Қазақстанда 17 миллионға жуық қой бар. Соның 2 миллион 200 мыңы биязы жүнді болса, сол малдың 1 миллион 800 мыңы Алматы облысында. 2020 жылға дейін бұл санды 2 есеге көбейту көзделіп отыр. Асыл тұқымды саулықтың санын еселеуге де дейін қойылады. Бұдан бөлек палата ауыл шаруашылық кадрларын даярлаумен айналысады. Осылайша бәсекеге қабілеттілік артпақ. Малдың санын көбейтуден бұрын сапасын арттыруға мән береміз дейді палата төрағасы. Яғни 4 қойдың беретін өнімін 3 қойдан алатын деңгейге жету керек. Айта кетейік, палата өз ішінде 3 басқармадан тұрады. Етті майлы қой шаруашылығы, биязы жүнді және биязылау жүнді қой шаруашылығы палатасы. Жоспар бойынша 1 қыркүйекке дейін республика бойынша түсіндіру шаралары жүргізіледі. Содан кейін малын асылдандырам деген ірі ауыл шаруашылық құрылымдар, фермерлік шаруашылықтар мен шаруа қожалықтарын палатаға тіркеу жұмыстары жүргізілмек. Біздің мақсатымыз қазіргі кездегі 17 миллион қой болса, осыны аздап көбейтіп 20 миллионға жеткізу. Бірақ сол 20 миллион қой менен 30 миллион қойдың өнімін алу керек та. Немесе оны ғылыми түрде айтатын болсақ, экстенсивті дамудан интенсивті дамуға ауыстыру керек. Өңірімізде арақ шарап өнімдеріне арналған жыл сайынғы лицензиялық алым төлемінің мерзімі биыл 20 шілдеге дейін ұзартылды. Осыған орай кіріс департаменті облыстағы заңды тұлғалар мен жеке кәсіпкерлерге мерзімнің таяп қалғанын ескертеді. Бүгін департамент өкілдері Талдықорған қаласындағы бірнеше сауда нысандарын аралап, дүкен иелеріне салық төлеу тиістігін ескертті. Алкогольдік өнімдерге арналған құжаттарын қарап, алым мөлшерін пысықтады. Айта кету керек, лицензиялық алымға сәйкес уақытында төлемегендер 150-ден 700 айлық есептік көрсеткішпен айыппұл төлейді. Сондай ақ салық төлеушілердің жарты жылдық есебі тоқталып тұрса да лицензия алымын төлеуі тиіс. Жалпы жыл басында арақ шарап өнімдерін сатуға 244 лицензия беріліп, нәтижесінде бірінші жарты жылдықта облыс қазынасына алкоголь өнімдерінен 285 миллион теңге түсім түсіпті. Бұл көрсеткіш 20 шілдеге дейін өседі деп сендіреді мамандар. Лицензиялық алымның сомасы жаңағы орналасқан жері бойынша бөлінеді. Облыстық маңызды бар қалалар, олар осы біздің қаламыз Талдықорған қаласы, потом жанымыздағы Текелі қаласы, содан кейін Қапшағай қаласы. Ол жерде лицензиялық алымның сомасы 100 айлық есептік көрсеткіш болады. Содан кейін жаңағы аудандық қалалар мен поселкелердің ішінде ол жерде 70 айлық есептік көрсеткіш. Ал енді ауылдық жерлерде, ауылдарда, селоларда ол жерде 30 айлық есептік көрсеткіш болады.
құрметті көрермендер, енді экономикалық жаңалықтарға кезек берейік. Онымен сіздерді әріптесім Алмат Хамиттан сұрат. Алмат. Рахмет, Эльвира. Бүгінге дайындаған ақпараттарымызды сәл үзілістен соң айтамыз. Арнамыздан ауыспаңыздар. Қара алтынның бағасы құлдырады. Өткен аптада мұнай бағасы 5%-ға көтеріліп еді, енді оның құны қайта төмендеп жатыр. Оның себебі ақыштағы мұнай қоры 2,2 миллион баррельге артқан соң баға төмендей бастаған. Лондон биржасындағы Brent мұнайының бағасы 1,84%-ға, яғни барреліне 47,58 долларға дейін арзандады. Ал WTI мұнайының бағасы Нью-Йорк сауда биржасында 1,43%-ға, барреліне 46,13 долларға дейін түсті. АПЕК-тің картелге кірмейтін елдердегі мұнай өндіру қорын 800 мың баррельге азайту туралы болжамына сәйкес, бұған дейін екі марканың бағасы 4,5%-ға қымбаттаған. Сонымен қатар АПЕК-тің айтуынша, 2016 жылдың екінші жартысында мұнайға сұраныс күніне 1,2 миллион баррельге дейін жетеді. Алайда АқШ мұнай институтының мәліметіне сәйкес, АқШ-тағы мұнай қоры 2,2 миллион баррельден 1 миллион баррельге дейін өскен. Бұған дейін сарапшылар жасаған болжам бойынша қор 3 миллион баррельге дейін азаюы керек болған. Бағаның түсуіне АқШ мұнай қорының көбеюі тікелей әсер етіп отыр, дейді мамандар. Еуразиялық экономикалық одақ елдері ауыл шаруашылығы өндірісін ұлғайтады. Одаққа мүше елдер 2017 жылы ауыл шаруашылығы өндірісін 8%-ға, ауыл шаруашылығы өнімдерін 19%-ға артыруды жоспарлап отыр. Одан бөлек доллар алқылы іске асатын екі жақты сауда қатынасы 15%-ға артады. Мұндай деректер одаққа мүше елдерге 2016-17 жылдарға арналған агроөндіріс кешенінің даму болжамында жазылған. Сонымен қатар азық-түлікпен өзін-өзі қамтамасыз ету келесі жылы орта есеппен 94%-ға жуықтайды. Одақ елдері қой, құс еті мен сүт, жұмыртқа, картоп пен көкөніс секілді тауарлар бойынша өзін-өзі толық қамтамасыз етеді. Агроөндірістік кешеннің дамуына басқа ауыл шаруашылығын саласы бойынша Еуразиялық экономикалық одақ елдері екі жақты әріптестікке құрылған байланыс орнатуға міндетті. Бұл алдымен импорттық тауарлар мен жоғары техникалық өндіріске тәуелділік, әр тараптан баған ауыл шаруашылығы экспорты, жылы жайлардың дамымауы мен ауыл шаруашылығы техникаларының жетіспеуі секілді мәселелерді шешуге көмектеспек. Бірыңғай жинақтаушы зейнетақы қорының 2016 жылдың бірінші жартысындағы табысы 267,121 миллиард теңгеге жетті. Зейнетақы қорының баспасөз қызметінің хабарлауынша, бұл көрсеткіш өткен жылмен салыстырғанда екі есеге көп. Ол кезде инвестиция көлемі 141,41 миллиард теңге болған. Келісімшарттың кезгелген түр арқылы жасалған индивидуалды зейнеткерлік шоттардың саны бірінші шілдедегі ақпаратқа сәйкес 10,15 миллионға жетті. Олардың ішінде міндетті зейнеткерлік салым шамамен 9,7 миллион болып отыр. Жалпы 403,362 міндетті кәсіби зейнеткерлік салым 39,071 ерікті зейнеткерлік салым тіркелген. Зейнеткерлік жинақтың жалпы саны 6,122 триллион теңге болды. Барлық қаржының 98,6% міндетті кәсіби зейнеткерлік салымнан түскен. Индивидуал зейнеткерлік шоттар саны бойынша Алматы бірінші орында, екінші орында оңтүстік Қазақстан, үшінші орында Қарағанды қаласы жайғасты. Салынған ақша көлемі бойынша да Алматы қаласы көш бастап тұр. Одан кейін Астана, үшінші орында Қарағанды қаласы. Құрметті көрермен, енді валюта бағамымен таныс болыңыздар. Сонымен бүгінгі күні ақш долларын сатып алу 337 теңге 55 тиын, ал сату 339 теңге 85 тиын. Евроны сатып алу 373 теңге болса, сату 377 теңге. Ресей рублін сатып алу 5 теңге 20 тиын, сату 5 теңге 45 тиын. Бүгінгі айтарымыз осы, амандықта жүрсейік. Эльвира. Рахмет. Ал біз ары қарай жалғастырамыз.
Оңтүстік өңірдегі талапкерлердің басқа аймақтардан грант жеңіп алу мүмкіндігі көп. Осы ретте Алматы облыстық жастар саясаты мәселелері басқармасы талдықорғандық түлектермен кездесу өткізді. Жиынға 60-қа тарты талапкер қатысты. Жастарға қызмет көрсету орталығының мамандары қатысушыларға диплом мен ауылға, жұмыспен қамту 2020 және серпін 2050 мемлекеттік бағдарламаларын түсіндірді. Яғни бұл жобалар аясында оқуға түсу, жұмысқа орналасу үшін қандай құжаттар жинап, қайда барған тиімді екенін айтты. Бір ғана серпін бағдарламасымен өткен жылы Алматы облысында 2000-ға жуық бала оқуға түскен. Бұл бағдарламаның мақсаты талапкерлерге дұрыс бағдар беру. Яғни оңтүстік аймақтағы түлектерді батыс, шығыс, солтүстік өңірлерге жібереді. Себебі Алматыда бір жұмыс орнына 4-5 адамнан келсе, басқа аймақтарда керісінше кадр тапшы дейді ұйымдастырушылар. Сондықтан серпін бағдарламасымен оқуға түскен талапкерлер тегін жатақхана, шәкіртақы, жылына 2 рет үйіне барып келетін жолақысымен қамтамасыз етіледі. Және оларға қосымша жұмыс орындары ұсынылады. Айта кетейік, серпін 2050 бағдарламасы 2014 жылдан бастап жүзеге асып келеді. Бұл қазіргі таңда оңтүстік өңірлерінің талапкерлері үшін үлкен мүмкіндік деп ойлаймын. Былтырғы 2015-2016 оқу жылында Алматы облысынан 1800-ге жуық талапкер құжаттарын тапсырып, оның 434 білімгері жоғарғы оқу орнына, 8 білімгері колледжға түсті. Хабарым жалғастырамыз. Жуырда өткен VIP байқауында Алматы облыс әкімінің грантын 7 студент жеңіп алған болатын. Сол өрендердің үшеуінің өнер табысымен біздің тілшілер арнайы бар танысып қайтты. Бүгін алғашқысын назарларыңызға ұсынамыз. Су электр станциясы жобасын жасаған студенттің аты жөні Мағжан Саржан. Сүлеймен Демирел университетінде оқиды. Ол ұсынған энергия өндіру тәсілінің ерекшелігі көп. Тілшіміз Тоғжан Жалғасбекқызы жалғастырады. Жасыл энергетика саласына Мағжан Саржан мектеп кезінен құмартты, зейін қойып зерттеді. Ал табиғи судан тоқ көзін тарту дамыған елдерде мықтап қолға алынған. Бірақ бұл жүйе тек айналарды күн көзіне шағылыстыру принципі бойынша жұмыс істейді. Мағжан жобасының ерекшелігі энергияны бу қалақшаларының көмегімен жинайды. Яғни жоғары қарқынды сарқырамалардан бу қалақшасын ұру арқылы энергия көзін алады. Судың ағыны неғұрлым күшті болса, соғұрлым қалақшаны айналдыру күші артып, көп энергия беріледі. Шамамен бір сағатта 10 үйді қуаттандыратындай энергия жинаймыз, дейді жоба авторы. Бұның мақсаты қазіргі таңда мысалы есепсіз пайдаланып жатқан мысалы мұнай, оның барлығы белгілі уақытта ол таусылады оның қоры. Ал бұл су деген бізде сарқылмайтын ресурсы. Сол мақсатта қазіргі таңда осы судан энергия алу негізгі мақсатымыз. Яғни бұл қалай алынады? Бұл жерде яғни бірнеше қалақтар орналастырамыз осы көріп отырған суға. Және осыған генератор арқылы тоқ көзін жинау. Жастарының жобасы өндіріс, фабрика, қала мен ауыл арасын заманауи жарықтандыруға бағытталған. Ол үшін алдымен өзендер маңына кішігірім станциялар салынады. Осылайша суға жақын, бірақ энергия көзі аз елді мекендерді электр энергиясымен қамтамасыз етеді. Алматы облысының өзінде өзен көлдер көп. Сол су ресурстарын тиімді пайдалану мақсатында қолға алынған жоба, дейді Мағжанның жетекшісі. Енді біз мына осы кішігірім өзенге көреміз дайындап. Енді әрине осыған дайындап алғаннан кейін өзен су өңірінде өзендер көп қой. Соның бір жақсы көксудың төңірегінде қарасу бар, сол жерде бір жерлерде бір промышленный нұсқасын ұсынып көреміз. Енді әзірше опытный образец істейміз ғой. Жобаны жасаушылар болашақта бұл жерден тек тоқ көзін өндіріп қана қоймай, оны үлкен генераторларда сақтау тиімділігін арттыруды да қарастырмақшы. Ал VIP байқауынан жеңіп алған 200 мың теңгесі жобаны дамытуға жұмсалады. Жалпы өзенге бөгет жасап, генератор сатып алу үшін қаржылай қолдау қажет. Дарынды жасқа дем беретін демеушілер де табылыпты. Тоғжан Жалғасбекқызы, Аманжол Жонкешев, Жетісу телеарнасы, Қарасай ауданынан. Тарихқа тағзым. Ақ патшаның отарлау саясатына қарсылық танытқан ұлт-азаттық көтерілістерге биыл 100 жыл. Ел мен жер үшін болған бұлқыныстар тарихта түрлі атаумен таңбаланды. Соның бірі Қарқара көтерілісі. Алматы облысының әкімдігі тәуелсіздіктің 25 жылдығымен тұспа-тұс келген осынау мерейтойды атап өтуді бастап кетті. Жақында Райымбек ауданы Қарасаз ауылында тарихқа тағзым деген атпен көркемсөз оқу шеберлерінің байқауы өтті. Сайысқа облыс бойынша 12 үміткер қатысып, өзара бақ сынады. Біздің болған бағып жатқан малымызда патшалығы дей бергенде сөйлеме, оттама, сендерді үшеуіңді де бір-бір айдана бақтыға жатамын деп қолындағы қағазына
қаламмен сүйіркелетіп жаза бастады. Шараны Алматы облыстық тілдерді дамыту басқармасы мен мәдениет бөлімі және жергілікті әкімшілік бас болып ұйымдастырған. Көркемсөз шеберлері екі кезең бойынша, яғни қара сөзбен поэзиядан мәнерлеп оқудан сынға түсті. Мұндағы басты талап тіл тазалығын сақтау мен әңгімелеудегі шеберлік деңгейін көрсете білу. Сөз қазір кейде дәл осы кешегі Ұзақ, Жәменке, Әлихан, Тұрарлар аңсаған азаттықта өзіміздің тілімізді, салт-дәстүр тілімізді шын мәнісінде сезіне алмай жатырмыз. Актерлік мамандықтан алыс, бірақ жүрегі әдебиет деп, шығарма деп соққан балалардың оқуынан кәдімгідей жаңалық байқадым мен. Байқаудың тақырыбы бойынша Қарқара көтерілісіне қатысты шығармалардан рух серпілтер үзінділер мен отты өлеңдер оқылды. Бұл шара ел үшін қан төккен ерлердің есімін ұрпақ жадында жаңғыртып, бейбіт күннің қадіріне жетуге, сондай-ақ мемлекеттік тілдің мерейін өсіруге де септігін тигізеді дейді ауыл ақсақалдары. Көтерілісте қырылған ата-бабамыздың қаны тамған осы жерде оларды бір аунатып түсіріп әруағын шақырып отырмыз. Біздің қазақтың тілі, қазақтың сөзі. Абай мен Мұқағали өрнегін салған сөздер. Шалтын сырты күміс сөз жақсысын келтірген кемеңгерлер ғой олар. Басқалары соныңызын басып біздің қазақтың әлемге даңқын шығарып жүр ғой. Біздің ойлайтынымыз не кәрелердің бейбіт өмір. Екі қала оншақты ауданынан келген үміткерлер ішінен бірінші орынды Қаратал ауданынан келген Салтанат Байбосынова еншілесе, ал қалған екінші орын мен үштікті бес үміткер бөлісті. Ал бас жүлдені Қарасаздың Қарадомалағы Қадыржан Сабырханов қанжығалады. Тарихқа тағзым деп өскелең ұрпаққа өнеге болатын дүние қазіргі күнде осындай қара шаңырақта, осындай сахнада өтіп жатыр. Сондықтан енді мен жаңа сахнада өнер көрсеткенде жаңағы Мұхтар Әуезовтің шығармасы, Қилы заман шығармасынан Жәменке батырдың монологын және Еркін Әбутановтың Қарқараның қаһары деген шығармаларды сахнада көрсеттім. Жалпы бұл нәрселердің барлығы ұрпаққа, өскелең ұрпаққа өнеге болатын жақсы бастама деп ойлаймын. Ұзағынан болсын. Байқау осылайша мәреге жетті. Ендігі 100 жылдық мерейтой Талдықорған, Алматы қалаларында жалғасын табады. Ал 28-29 шілдеде Райымбек ауданы Ереуілтөбе маңында ас беріліп, бәйге шауып, үлкен мереке өтеді. Құрманжан Қасымжанұлы, Аманжол Жонкешев, Жетісу телеарнасы, Райымбек ауданынан. Түркиядағы қақтығыстар салдарынан 290 адам қаза тапқан. Бұл мәліметті Түркияның сыртқы істер министрлігі өзінің ресми сайтында жариялады. Бұдан бөлек 1400 адам жарақаттанған. Айта кеткен жөн, министрліктің мәліметі бойынша қаза тапқан тағы 100 адам қақтығыстарын ұйымдастырушылары болған. Естеріңізге сала кетсек, бұған дейін қақтығыстар кезінде қамауға алынған адамдар саны 6000-ға жеткені белгілі болды. Қазір елде төтенше жағдай енгізілді. Ақш полициясы федералды тас жолды жауып тастаған 65 адамды қамауға алды. Ол Балтимор қаласы арқылы өтетін жол екен. Оларға қоғамдық тәртіпті бұзды және сақшыларға қарсылық көрсетті деген айып тағылған. Қамалғандардың арасында 10 жасөспірім бар. Наразы топ полицейлердің озбырлығына қарсы бас көтерген. Белсенділер тәртіп сақшыларының әрекетіне азаматтық бақылау жасайтын комиссия құрғысы келеді. Ереуілшілердің бірі «Мен Фредди Греймін» деген жазуы бар жейде киіп алыпты. Естеріңізге сала кетсек, былтыр сәуірде 20 жастағы Грей қамауға алу кезінде полиция қолынан қаза тапқан еді. Оның қазасы Балтиморда жаппай тәртіпсіздікке әкеп соқты. Ал Мәскеуде соңғы 65 жылда болмаған аптап ыстық тұрғындарды әбігерге салып жатыр. Шаһарда осымен бірнеше күн бойы ауа температурасы 33 градустан төмендемей тұр. Қаланың басты теміржол вокзалдарында жолаушыларға тегін су таратылып жатыр. Ал синоптиктердің пайымдауынша, келесі аптада күн райы өзгеріп, нөсер жаңбыр жауы ықтимал. Оңтүстік Кореяның Парион қаласында ерекше фестиваль өтті. Батпаққа белшесінен батқан тұрғындар бір-бірімен алысып күресті. Оған қатысу үшін әлемнің түкпір-түкпірінен 580 мың турист келген. Мұнда үрленген матраста отырып күш сынасу сияқты басқа да жарыстар өтеді. Қатысушылардың ең басты мақсаты үстіне лайды жағып алып, қарсыластарына батпаққа суға ұнату. Бұл фестиваль биыл 19-ші рет ұйымдастырылды. Қызықты шараға ұйытқы болғандар лайдың адам денесі үшін пайдасы шашетектен дейді. Топтама ғаламтар ақпараттарымен дайындалған. Мадина Берқызы, Жетісу телеарнасы.
Хабарымызды ары қарай жалғастырамыз. Жетісу өлкесінде Жоңғария 2016 республикалық туриадасы басталды. Дәстүрлі шараның ашылуы Текелден 4 шақырым жердегі Жоңғар алатауының етегінде Серкесай шатқалында өтті. Биыл туриада 13-ші рет ұйымдастырылып отыр. Мадина Берікқызы жалғастырады. Бұл Жоңғар алатауының солтүстік батысында орналасқан Серкесай шатқалы. Мұнда қызыл кітапқа енгізілген өсімдік пен жан-жануарлар көптеп кездеседі. Дегенмен мамандары әлі де зерттелмеген дүниелер көп дейді. Яғни Текелі қаласынан 4 шақырым жерде орналасқан өлке саяхатшылар үшін жаңалықтарға толы. Мәселе мұнда 2015 жылы көбелектің 3 түрі анықталған. На такой прекрасной турбазе. Бұл туристік базаға Сергей Викторович жетекшілік етеді. Менің ойымша, ол кісі бұл жерді өте тиімді пайдаланған. Өйткені мұнда ашылмаған, зерттелмеген дүниелер бар. Сондықтан алдағы уақытта бұл жер бүкіл елімізге, шетелге танымал болса таңғалмаспын. Яғни маман ретінде бұл жердің болашағы бар екенін айталамын. Жоңғари 2016 республикалық туриадасына мұнда биыл 100-ден аса бала келген. Мұнда оларға дәл осындай жерде қауіпсіз ережелер үйретіліп, яғни өздерін табиғатта ұстау ережелері көрсетіледі. Жоңғария республикалық туриадасы Серкесайда соңғы 3 жыл қатарынан ұйымдастырылып келеді. Мамандардың айтуынша, келушілер саны көбейген. Дені ТМД елдерінен және Ақмола Қарағанды облыстарынан. Тіпті жыл сайын қатысатын саяхатшылар бар. Солардың бірі Архат Сақпаев. Серкесайға мен 3-ші рет келіп тұрмын. Жылдағы осында адам саны көбейеді. Көптеген облыстардан және республикалардан да адам саны көбейеді. Көңілі енді керемет. Өз жерінде көріп, табиғатпен танысып, әртүрлі жан-жануар соны көріп, көңілі жақсы болады. Бұл туристік базада саяхатшылар үшін барлық жағдай жасалған. 4 мезгіл тамақ беріледі, жатын орнымен қамтамасыз етілген. Ал төтенше жағдай департаментінің өкілдері олардың қауіпсіздігін қадағалайды. Енді саяхатшылар өзара топқа бөлініп, нұсқаушылармен бірге Жоңғар алатауының табиғатымен танысатын болады. Маршруттардың деңгейлігі әртүрлі, ол бірден 5-ші категориялық дәрежеде жүреді. Осы әрбір команда өзінің жүріп өткеннен кейін, маршруттарын жүріп өткеннен кейін есеп өткізеді. Ол есептерді қорыта келе, біз бұған дейін болмаған маршруттарды саралай отырып, жаңа туристік маршруттардың тізіміне кіргізуге негізгі ниеттелеміз. Жоңғария туриадасы 30-ші шілдеге дейін жалғасады. Саяхатшылар бекітілген жорықтарына барып, Алматы облысының туризм басқармасының комиссиясына Жоңғар алатау бөктеріндегі жаңа туристік бағыттарын ұсынады. Мадина Берікқызы, Нұржан Мұқанов, Жетісу телеарнасы, Текеліден. Бұлақ көрсең көзін аш. Бүгін облысымызда Ақбұлақ атты республикалық шара басталды. Игі бастамаға алғаш болып Текелі жасыл ел еңбек жасағы атсалысты. Олар Қарабұлақ ауылы мен Текелі тас жолының бойында орналасқан Шоқан бұлағына барды. Еңбек жасақтары қайнардың маңайын тазартып, қоқыс лақтыратын жәшік орнатты. Сонымен қатар олар тұрғындарды табиғатты аялауға шақыратын парақшалар алды. Жалпы шараға жасыл елдің 15 мүшесі қатысты. Ұйымдастырушылар мәліметінше, бұл акция алдағы уақытта облысымыздың әр өңірінде жалғасатын болады. Шоқан бұлағы жол үстінде Қарабұлақ пенен Текеліге қатынасқан халықтың барлығы осы бұлақтан су ішеді. Осы акция аясында Текелі қаласының жастары және жасыл ел жастары еңбек жасақтары қатысып, осы Ақбұлақ республикалық акциясын осы бұлақтан бастау алып отырмыз. Бұл шараның мақсаты халықты тазалыққа, мына бұлақ көрсең көзін аш дейді. Сол бұлақ арқылы үлкен су жасауға біз мүмкіншілік беріп отырмыз. Соған біз атсалыссақ деген үмітіміз бар. Алматы облысы сейсмикалық қауіпті аймақ. Кез келген уақытта жер сілкінісі болуы мүмкін. Ал зілзала кезінде қалай әрекет ету керек? Алғашқы медициналық көмек қалай жасалады? Облыстық төтенше жағдайлар департаментінің қызметкерлері Метакон жауапкершілік шектеулі серіктестігіне барып, білгендерін үйретті. Бұл жыл басынан бері үлкен өндіріс ошақтарында ұйымдастырылып жатқан 5-ші оқу-жаттығу. Дабыл соғылғаннан кейін 1 минут ішінде Метакон жұмысшылары ашық алаңға жүгіріп шықты. Қойылған тапсырманы жедел құтқару және медицина бөлімшелерінің қызметкерлері тыңғылықты орындады. Жоспар бойынша құтқарушылар зардап шеккендерді үйінділер арасынан тауып алғашқы көмекті көрсетті. Олардың барлық іс-әрекеттерін өндіріс қызметкерлері тамашалады. Жалпы мұндай оқу-жаттығудың пайдасы көп дейді ұйымдастырушылар. Авария қарсы машықтану өтіп жатыр. Машықтануының себебі жаңағы авария кезінде адамдардың жаңағы жер осы жерде жұмыс істейтін кісілер персоналдың жаңағы іс-әрекеттерін пысықтау және олардың жаңағы қандай кісі қай жерге жауапты жаңағы
жергілікті құрылымдар бар. Әрбір осындай нысандарда, әр нысандарда жаңа құрылымдар бар. Алматы облысында жыл басынан бері 130-дан аса жол көлік оқиғасы тіркелген. Бұл көрсеткіш өткен жылмен салыстырғанда жоғары. Талдықорған қалалық жол патрульдік полиция көлік апатының алдын алу мақсатында қауіпсіз жол шарасын өткізді. Олар көлік жүргізушілерін тоқтатып, жадынама парақшаларын таратты. Сонымен қатар жол ережесін сақтауға шақырды. Мамандар мәліметінше, соңғы кезде жаяу жүргіншілерді көлігімен қағып кетушілер көбейген. Мәселен, соңғы 6 айда 34 апат болған. Оның 20-сында көлік жүргізушілері кінәлі. Сондықтан жол сақшылары абайлаңыз жаяу жүргінші акциясын ай сайын өткізбек. 2016 жылдың соңғы 6 айында қаламызда 131 жол көлік оқиғасы орын алуда. Оның ішінде жаяу жүргіншілерді қағып кету дерегі бойынша 34 жол көлік оқиғасы тіркелсе, жаяу жүргіншілердің кінәсімен 10 дерек тіркеліп отыр. Бұл енді жүргізушілер мен жаяу жүргіншілердің жол жүру ережелерін бұзғанына әкеп соғып отыр. Енді спорт жаңалығы. Текелі қаласы маңында маунтин байктан Қазақстан чемпионаты өтті. Экстремалды спортпен әуестенуші жастардың ішіндегі мықтылары Жетісу жерінде бас қосты. Маунтин байк велоспорттың экстремалды түрі. Ол жолсыз таулы орманды алқаптарда өткізілетін велошабандоздардың жарысы. Бұл сайыс кросс-кантри және кросс-кантри элиминатор бойынша өтті. Қатысушылар жоғары жылдамдықпен жүйткіп төмен алдыйлайды. Кейбір учаскелерде тепе-теңдікті ұстаудың өзі қиын. Қатысушылар бұл жерлерде тәжірибесіне сүйеніп қателікке жол бермеуге тырысады. Кросс-кантрида мәреге бірінші келген шабандоз жеңімпаз болады. Ал элиминатор бәсекесінде әр айналым сайын топ соңында қалғандар сыннан шығып отырады. Біз мына жолды арнайы дайындағанымыз жоқ. Бұл табиғи негізінде құрылған соқпақ. Тек бір-екі жерін шамалы күрделендірдік. Болған сол ғана. Алматы облысының өкілі Нұрғали Төребеков маунтин байкпен 12 жылдан бері айналысып келеді. Осы уақыт ішінде ол Қазақстанның бірнеше мәрте чемпионы болды. Азия біріншілігінде жүлдегер атанды. Экстремалды спортшы қазір Қазақстан жастар құрама командасының сапында жүр. Келесі жылы ол ересектер қатарына өтіп, еліміздің негізгі командасын күшейтпек дейді мамандар. Олимпийский ойындарында 6-шы орын. Қазақстанда 3 рет алдым маунтин байктан. Бұл жарысқа физически дайындалу керек, режим, витаминдер, тамақ, ұйқы. Осы жарыс қорытындысы бойынша Алматы облысының құрама командасы алдына жан салмады. Қалған жүлделі екі орынды солтүстік Қазақстан мен Қарағанды өңірінің саңлақтары еншіледі. Жарқын Нұрланұлы, Айдос Қалиев, Жетісу телеарнасы, Текелі қаласынан. Өткен жексенбі, сенбі күндері футболдан еліміздің премьер-лига командалары арасында 21-ші тур ойындар өтті. Осы додада Алматы облысының Жетісу клубы өз алаңында Оралдың Ақжайығын қабылдады. Талдықорған орталық стадионында өткен тартысты кездесу жайлы Жарқын Нұрланұлы баяндайды. Ойынның алғашқы 10 минуты аса тартысты өтті. Әсіресе қонақтар екі рет қақпаға жақын тұстан айып добын орындады. Бұрыштан да доп көтерді. Оралдықтардың бұл әрекеттерінен түк шықпады. Алаңгерлер осыдан кейін барып, ойын тізгінін өз қолдарына алды. Жерлестеріміз қос қапталдан шабуылдап, гол соғар мүмкіндіктерді іздеді. Батыс Қазақстаннан келген аяқ допшылар болса, қорғануға бет бұрды. Жетісулықтар қанша тырысқанымен бірінші таймда есеп ашылмады. Дегенмен екінші 45 минутта алаң иелері білгеннен жаңылған жоқ. Кездесудің 67-ші минутында Марко Джалович есепті ашып, келген көрермендерге қуаныш сыйлады. Ол бұрыштан көтерген әртесінің добын баспен қонақтар қақпасына дәл бағыттады. Бұдан 3 минут өтісімен Борис Кадионың қанжығасы майланып, Жетісудың есептегі басымдылығын арттырды. Жерлестеріміздің бұдан кейінде есепті еселеуге мүмкіндіктері болған, алайда шешуші тұста мүлт кетті. Бұл Жетісу футбол командасы үшін биылғы маусымдағы 6-шы жеңісі болды. Олардың қоржынында 23 ұпай бар. Жерлестеріміз бірінші кезеңнің соңғы кездесуін Атырау клубымен сырт алаңда өткізбек. Талдықорғандық жанкүйерлерді Жетісу командасының бүгінгі жеңісімен құттықтаймын. Әрдайым осындай ұтыстар көп болсын. Бір айта кетейін дегенім, бірінші таймда жігіттер бір-бірін түсінбей нашар ойнады. Өйткені клубта жаңадан алынған футболшылар көп. Олардың әзірге бір-бірінің ойын ұғып, мәнерін білу үшін уақыт қажет.
Жетсу командасының бұйылғы маусымдағы бірінші кезеңінің қорытындысы бойынша үздік алтылыққа кіре алмады. Олардың ендігі мақсаты екінші айналымда, екінші топта оза шығу. Жарқын Нұрланұлы, Нұржан Мұқанов, Жетсу телеарнасы. Жаңалықтар легі бүгінге осындай болды. Келесі кездескенше, сау болыңыздар.